Бес нәрсемен білінеді. Ағаш жемісімен білінеді. Әйел күйеуі кедейленгенде білінеді. Дос ауыр күнде білінеді. Момын сынаққа түскенде білінеді. Жомарт қажет болғанда білінеді. Бес нәрсені көтереді. Кішіпейілдік ғалымдарды көтереді. Байлық айыптауды көтереді. Үнсіздік қателікті көтереді. Ұят ақлақты көтереді. Әзіл қайғыны көтереді. Бес нәрсеге жеткізеді. Көз зинаға жеткізеді. Дәмету өкінуге жеткізеді. Қанағат разылыққа жеткізеді. Көп сапар шегу танысуға жеткізеді. Тартысу айырылысуға жеткізеді. Бес нәрсені әкеледі. Истихбар ризық әкеледі. Көзді тыю парасат әкеледі. Ұят жақсылық әкеледі. Жұмсақ сөз мәселені әкеледі. Ғазап өкініш әкеледі. Бес нәрсені жояды. Жұмсақ сөз ғазапты жояды. Аллахтан пана тілеу шайтанды жояды. Өзін жақсы көру өкінішті жояды. Тілді тыю қатені жояды. Дұға тағдырдың жамандықтарын жояды. Бес нәрсе бақытты жақындатады. Жақсылық етуші перзент, салихалы әйел, адал дос, момын көрші, фақих ғалым. Бес нәрсемен ұлғаяды. От бұтақпенен ұлғаяды. Күмән жаман ойлаумен ұлғаяды. Сараңдық жамандық жасаумен ұлғаяды. Дауласу кешірмеумен ұлғаяды. Ағайынның бөлінген арасы хал сұраспаумен ұлғаяды. Бес нәрсемен безендіріледі. Денсаулық жақсы өмірмен безендіріледі. Сапар жақсы сұхбатпен. Сұлулық көркем мінезбен. Ұйқы дененің рахаттануымен. Түн Алланы еске алуменен безендіріледі.